Қолай сауырайы еуропалықтарды әбден әбігерге салды. Испанияның Пальмаде Майорка аралында қатты жаңбырдан әуежайдың жұмысы тоқтады. Ал Грекияда аптап ыстық ауаның температурасы 40 градустан асқан соң ел билігі туристер көп келетін мекен Акрополді жабуға мәжбүр болды. Италияның Сицилия аймағы құрғақшылықтың зардабын тартуда. Бір сағат тоқтамай жүзен жауынның кесірінен Испанияның Пальма-де-Майорка әуежайының іші сырты суға толды. Ұшып қону жолағындағы су зеден келгендіктен терминалдың жұмысы тоқтап, мыңдаған жолаушы жолынан қалды. Ал Италияның Сицилия аралының тұрғындары құрғақшылықта мезі болды. Жаңбыр жаумай тұр, су тапшылығына мал қырылып, егін қурап барады. Италия үкіметі төтенше жағдай жариялады. 2022 жылы Италия 62 миллион еуроға зәйтін майын экспорттап, әлемде екінші орынға шыққан. Бил егінге қауіп төніп тұр, дейді шаруалар. Жағдай өте қиын. Зәйтін жүзім бәрі қурап қалды. Климаттың өзгеруінен ауа райы түсініксіз. Бүгін қатты ысып тұр. Ертесіне күн күрт суытатын болды. Грекияда ауаның температурасы 43 градустан түспей тұр. Афинадағы Акропольді көруге кезекке тұрған туристер аптап ыстыққа шыдамай есінен танып құлаған соң ел билігі тарихи мекенді жабуға мәжбүр болды. Елдің бірнеше аймағында мектептер де жабық. Мемлекеттік қызметкерлерге үйден жұмыс істеуге рұқсат етілген. Кеше көмекке 40 адам жүгінді. Біз көшелерді аралап, көмекке зәру жандарға жедел жәрдем көрсетіп жүрміз. Бұрын маусымда мұндай ыстық болмайтын. Аптап ыстықта Кипрде орман өрті күшейіп, үш елді мекен тұрғындары оқшауланды. Ел президенті өрт сөндіруге Иорданиядан көмек сұрады. Оңтүстік Еуропа елдерінде шілде мен тамызда термометр 47 градусқа көтерілуі мүмкін екен айтқан синоптиктер орман өртінің алдын алуға жет деп дабыл қағуда. Еуропадан Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.